Таза Қазақстан республикалық экологиялық акциясына Жетісай ауданы халқы да үлес қосып жатыр. Аудан аумағындағы мемлекеттік және квазимемлекеттік мекеме қызметкерлері бір сағатын тазалыққа арнады. Олар санитарлық тазалық жұмыстарына жасап, ағаш егіп, түбін әктеп, үйлер мен жұмыс орындарының айналасын абаттандырды. Жетісайлықтар тазалық жұмыстарын орталық саябақтан бастады. Акцияны қолдауға шыққандар әпсетте 1 тоннаға жуық қоқыс қалдықтарын шығарды. Сондай-ақ 300 түп ағаш әктеліп, тұрғындарға кедергі келтірген ағаш бұтақтары ретке келтірілді. Бұдан бөлек 1 шақырым жаяу жүргіншілер жолын тазалау жұмыстары да жүргізілді. Мұндай шаралар ауданның барлық елді мекендерінде ұйымдастырылды. Енді бұрынғы жағдайда мәземесе ғой. Әне жерде шашылып жататын, ер шашылып жататын, ішінде көрік жоқ еді. Мына қаланы көркейтті. Аллаға шүкір, мынау жаңа бұлда болса, мынау жаңа әкіміздің несібесі шығар. Мынау керемет болып тұр енді. Бізге мынау жаңа Астананы алып келгенмен бірдей. Сонымен қатар аудан әкімі жауапты сала басшылары мен құқық қорғау орган қызметкерлері күнделікті қала көшелерін жаяу аралап жүр. Санитарлық тазалық пен ретсіз сауда нүктелеріне, қызыл сызыққа шығып кеткен құрылыс нысандарына тексеру жұмыстарын жүргізуде. Мақсаты қоршаған ортаны таза ұстаумен қатар заңсыз саудамен айналысатын көліктер мен жаяу жүргіншілердің қозғалысына кедергі келтіретін нысандардың иелеріне түсіндірме жұмыстарын жүргізу. Тазалық бұл бір күндік, я болмаса бір айлық іс-шар емес. Бұл негізгі акцияның мақсаты тазалыққа деген халықтың санасын бетбұрыс жасау. Өйткені тазалық иманның жартысы, денсаулықта тазалықтан болады. Сол себептен де күнделікті жүйелі түрде жұмысты ұйымдастыруды қолға алып жатырмыз. Айта кетейік, бүгінгі шараға ауданның ерікті жастары мен қоғам белсенділері, тазалық жұмысына жауапты мамандар мен мемлекеттік қызметшілер жұмылдырылды. Жетісай ауданында акция аясындағы жұмыстарды сапалы ұйымдастыру үшін жұмыс жоспары бекітіліп, түрлі тақырыптарда сенбіліктер мен плогингтер ұйымдастыру жоспарлануда. Жетісай ауданынан Алия Мұхтарқызы, Қуаныш Әуелбеков, Бауыржан Найманов, Түркістан 24.